Я поздравляю всех с этим большим успехом накануне 25-летия, с подарком нашей страны. Желаю крепкого здоровья и успехов в работе. Кезекті отырысы. Алдымен мемлекет басшысы қол қойған 2017-2019 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңды іске асыру бойынша үкімет қаулысын қабылдауымыз қажет. Сонан соң мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту және елімізде жүргізіліп жатқан жекешелендіру және мүлікті заңдастыру акциясының барысы туралы мәселелерді талқылап, соңынан қорытындылайтын боламыз. Встреч со всеми ассоциациями, заинтересованными кругами, бизнесом. По некоторым пунктам могу сказать, что уже определенные решения сформулированы, понимание есть. Поэтому мы в дальнейшем будем ожидать, что наша совместная работа с вами будет еще на более высокий уровень входить. Рады вашему.